Былтыр Оралда ұзындығы 24 километр 600 метр болатын 21 көше күрделі жөндеуден өтті. Қала халқын сапалы сумен қамту мақсатында 18 су ұңғымасы жаңғыртылып, тағы 6-ын бұрғылау басталды. Шаһар басшысы Абат Шыныбековтың алғашқы есепті кездесуі ескі әуежай аумағында өтті. Тұрғындарды қаланың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштерімен таныстырған әкім алдағы жоспарлармен де бөлісті. Қала бюджеті былтыр 42 миллиард теңгені құрады. Бұдан тыс шаһар экономикасына 103,2 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды. Бұл ондаған жаңа жоба деген сөз. Солардың қатарында аумағы 55 мың шаршы метрлік жылжай кешені бар. Сондай қазір 150 басқа арналған мал бордақылау алаңы салынуда. 2021 жылы атқарылған жұмыстар арнайы фильмде көрсетілді. Содан кейін Абат Шыныбеков биылғы жоспарларымен бөлісті. Әлқисан әкім абаттандырудан бастады. Жалпы бізде қазақстанда қаламызда 33 ауданы абаттандырудың жобалық сметалық құжаттамасы жасақталып тұр. Соның ішінде сіздерді қатыстыратын Қажымұқан Мәлім көшесінің аумағында спорт алаңы балалар мен жаңа спорт алаңдары жоспарымыз бар. Жобасы құжаттамасы әзір. Былтырдан бері тұрғындар өздерін кездесуге сұрамақшысыздар. Бұдан басқа бізде енді Жұлдыз шағын ауданында да спорт алаңы былтырғы жылы басталды. Демеушілеріміз енді соны ары қарай абаттандырып жарықтандыруымыз қажет. Қала бойынша биыл 19 көшені күрделі жөндеу жоспарланған. Оның екеуі, яғни Қажымұқан мен Майлин көшелері осы ескі әуежай ауданында орналасқан. Сондай-ақ соңғы кезде аталған аумақта көп қабатты үйлер көптеп салына бастаған. Ал бұл инженерлік желілерге салмақ түсіруде. Сондықтан кәріз, газ, электр желілерін жаңарту жоспарға еніп отыр. Бұған қоса 15 көшені жарықтандыру бойынша жоба әзірленді. Шаһарда абатты үйлерді сүріп, жаңасын салу ісі де жалғасын табуда. Қазірдің өзінде өзіңіз көріп отырсыздар, осыншама адрестерде осында жатып тұрған үйлер. Соның ішінде биылғы жылы Искалиева көшесінде бұрынғы екі қабатты тұрғын үйлерді бұзып, орнына жаңадан 3-4 қабатты үйлер салып жатырмыз. Одан кейін Абай даңғылының бойында 244-246 /1 аймағында орналасқан ескі апатты үйлердің орнына қазақстанда 9 қабатты үлкен тұрғын үй кешені салынып жатыр. Оны биыл береміз. Қалған жерлердің барлығы. Биыл шаһардың солтүстік шығыс бөлігінде алып тынымбақ пайда болады. Аумағы 3 гектарға жуықтайтын қоғамдық орынға қазынадан 509 миллион теңге бөлініп отыр. Мұның сыртында қала аумағында 9 сквер жаңартылып жөндеуден өтеді деді әкім. Кездесу құр есеп беру түрінде емес, өзара пікір алмасу түрінде өрбіді. Оның барысында тұрғындар көкейдегі сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарын алды. Көше войны интересілесі асфальт салғансыңыз. Так? А тротуарды тек қана оң жағына салғансыңыз. Сол жағында кісілер кісі емес пе? Или біздер не налог төлемейміз бе? Дұрыс айтасыз. Екінші жолында да екінші жаңа тротуар салуымыз керек. Но кезінде солай проекттер жасалған. Бұл бірінші мәселе. Ол сосын екіншіден ол проекттің ары қарай қаражатына да байланысты. Екінші жаңа салуға болады. Сіз айтқандай канализацияны да айналып шығуға болады, басқасын да айналып шығуға болады. Но проект сол кезде солай қалынған мәселе. Енді болашақта егер мүмкіндік болса, оны әрине жасауымыз керек. Бұл халық саны жыл санап ұлғайған аумақ, сондықтан мәселе де көп. Мысалы, Жұлдыз шағын ауданының тұрғындары мектеп пен балабақша қажеттігін айтады. Әзірге осы мектеп салынбайды. Неге? Бізде қалада мектептердің сыйымдылығы мен ауысымдылығына байланысты, балалардың өсуіне байланысты ең проблемалы мәселе сыртқа шығасы. Қазір қалада үш ауысым. Бізде мемлекет басшысының тапсырмасы үш ауысымдықты жою, апат мектептерді жою. Апат мектептерді біртіндеп жойып жатырмыз. Былтырғы жылы 33-ші мектепті бердік. Екінші, үш ауысымды мектеп. Кеше жақында біз Меловой көркіде 18-ші мектепке жаңа ғимарат салып бердік. Ол жерде 60 орындық мектепте 280 бала оқып отыр. Қоғамдық көлік қатынасы, санитарлық тазалықты қамту, бейнебақылау жүйесін орнату бойынша да мәселелер бар. Бұл жайында тұрғындар әкімге жеткізді. Енді осындай есептік жиындар әр 90 сайын ұйымдастырылмақ. Кездесуден соң қала әкімі тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Рауан Дәли, Алмас Әдетов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.